бүгін түнде маңғыстау облысының үш кеден қызметкері жол көлік апатынан опат болды бұл туралы мемлекеттік кірістер комитеті департамент директорының міндетін атқарушы жамбыл сұрағанов хабарлады мәлімет бойынша сандыбек жанғалиев айдос сәлиев пен қасымхан сәрсенов тәжен шекара бекетінде кезекшілігін атқару үшін жолға шыққан Олар мен қоса өкінішке қарай сол көлікте отырған марқұмдардың бірінің жұбайымен мен кіші баласы да қайтыс болды ал қалған екі баласы ауруханаға жеткізілген руководство комитета все сотрудники выражают глубочайшие соболезнования семьям марқұмдардың отпастарына ведомство басшылығы мен қызметкерлердің атынан көңіл айтқым келет. қазір біз ауруханаға түскен балаларға жәрден беру үшін барымызды салып жатырмыз барлығының отбасына қолды көрсетеміз сандыбек жанғалиевтің үш баласы айдос сәлиевтің бір қызы қалды